Қазақстанда алдағы 5 жылда 14 гигаватт жаңа электр қуаты іске қосылады. Үкімет қазір жаңартылатын энергетика жобасын іске асыру шаруаларын қолға алған. Жоспарлы жұмыстың бір парасы биыл атқарылды. Жыл басынан бері салада жалпы қуаты 495,6 мегаватт болатын 16 жылу электрообъектісі пайдалануға берілген. Құны 450 миллион долларды құрайтын маңызды жоба энергияға сыртқы тәуелділіктен құтылуға мүмкіндік береді. Жыл басында салысымен дүйімелдің назары энергетика саласына ауды. Бір ғана екі бастұздағы апат сан жылдар бойы сақталып келген қатпарлы мәселеге бет бұрғызды. Жылусыз қалтырап отырған қарашаның жағдайынан соң үкімет ширақ қимылдауға кірісе бастады. Тозығы жеткен жылу орталықтары, желілер жаңартылды. Биыл республика бойынша 8 энергоблок, 43 қазандық және 40 турбина жөнделді. Қазынадан 146 миллиард теңге бөлінсе, оның 19 миллиард теңгесі жеке инвестиция есебінен жүзеге асты. В объеме 1,2 миллионов тонн в год. Республикадағы жылу орталықтарын жаңалау жұмыстары кестеге сай жүргізілді. Биыл Астанадағы 3-ші жылу электр орталығын іске қостық. Бірінші кезеңі сәтті аяқталды. Мұнымен қоса оңтүстік шығыс және Тұран газ жылу станциялары пайдалануға берілді. Бұл объектілердің жиынтық қуаты 5 қаланы қажетті жылумен толықтай қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Қазақстанда электр энергетика саласында жұмыс істейтіндер тапшы. Аталған мамандықты меңгеріп шыққысы келетін жастар азайып барады екен. Орталық Азия электр энергетика корпорациясының басқарма төрағасы Бағдат Оралды айтуынша, аталған мәселені тездетіп шешпесе, бұл бағытта қызмет ететін ешкім қалмауы мүмкін. Салаға маман тарту үшін жастарды ынталандыратын шаралар қабылдану қажет деп ойлайды. Сонымен қатар қаржыландыру жағыда ақсап тұрған көрінеді. Это вопросы запуска программы льготного финансирования отрасли. Бұл салаға қаражат құю мәселесі бүгінде басты тақырыптардың бірі. Энергетика секторына жеңілдетілген кредит беру қолға алынса деген ұсыныс бар. Себебі қазір бұл сала кәсіпкерлері коммерциялық 20%-бен несие алып мәселелерін шешуде. Сондықтан егер нақты энергетика саласын қаржыландыратын бағдарлама жүзеге асса, жұмыс ілгерілейтін еді. Сонымен қатар тұтынушылардың да қалтасына салмақ түспейтін болады. Ауыз толтырып айтарлық жаңалықтың бірі батыс аймағындағы электр желісінің қуаты екі есеге артты. Атырау облысында 780 шақырымдық 5 электр тарату желісі қолданысқа берілді. Нысанның қуаттылығы 220 киловаттты құрайды. Осылайша мұнайлы Астанадағы тұрақты энергиямен қамту түйткілі шешімін тапты. Бұл бағыттағы жұмыстар әлі де жалғасын табады. Алдағы 4 жылда жалпы қуаты 6,7 киловатт болатын жылу электр кешені салынады. Маңызды жобаның қазір 5 жылдық аукциондық сауда саттық кестесі бекітіліп қойыпты. Камшат Мухаммеджан, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Астана.